Тусінде корпе кору жайлилик пенкушкуатка, кау і псіздіке, демалуга, пайдали айлге, адамнин бірге жататын уєліне і шара етеді. Корпемен жайма микти, сенімді, коркем уєлді білдіреді. Корпемен жаймага орану, уйленуді білдіреді. Корпе алип, онин ішінде уїктау, уйленуге жанетини штикка, жетугену скайди. Імам на блуси боїнша тусінде корпе кору, адамнин касында жататын аєліне і шара, тусінде тунде корпе алип, онин ішінде уїктаган адам аєлге уйленеді немесе тиништик кажетеді, корпе жайлилик пен кушкуаттин белгісі, кейбіртус жорушилардин айтуінша, корпе пайдали аєл. Корпе кауї псіздік, тиништик жанеде малуга нускайди, Сеїд Сулеймен боїнша корпе, уєлмен тусіндірі леді, тусінде корпе сатип алган адам уйленеді немесе кун алади. Корпе сінін урланганин немесе жанип кеткенін корген адам ейєлімен урисади немесе ажирасади, ягнеміндетті турде аїрили суболади. Корпе сінін жертик немесе лас екенін корген адамнин уєлі гадепсіз, опасиз жане суїс пеншіліксіз болади. Кара корпелаїк адам ушін, білімділік пен та куаликтин белгісі. Егертус коруші оган лаїк болмаса, кайгіга туседі. Жана жане таза корпені жак фарсадик билайша жориди, білімдіх єл пеккун абероймен муртебе.